Қалайсыздар, қыздар? Киімге тиген зеленканың ізін кетіріп көрейік. Бізге зеленканы өйстіп киімге мен әбден жағып тастадым. Одан кейін сутегі асқын тотығы, яғни перекись водорода, тура осы неге, зеленканың үстіне жақсылап құямын. Құйғаннан кейін сразу артынша аммиак ерітіндісі, аммиакты алып, аптекада тұрады, 70 теңге, тура осы сұйықтың үстіне құямыз. Міне, көз алдарыңызда зеленканың ізі де қалмайды, ештеңе де қалмайтын болады. Жасап көріңіздер, міндетті түрде достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.